Көкшетауда қарымды қаламгер, жазушы, журналист Төлеген Қажыбайдың 80 жылдығына арналған республикалық ақындар мүшәйрасы өтті. Сайысқа 18-40 жас аралығындағы отауызды орақ тілді 33 ақын қатысты. Олар өз жырларына Төлеген Қажыбайдың шығармашылығы мен ғибратты ғұмырын арқау етті. Müşere şartı boyunca katılımcılar iki tuğunda sunan birincisi Tau Tulgalı Төлеген ақын болса, екіншісі Кербез Көкшені жырға қосу. Қос тақырыпты өлеңге кестелеп үлгерген жас саңлақтар іріктеу кезеңінен іркілмей өткен. Төлеген ағамыздың ең бірінші бізге ұнағаны 8 қырлы, бір сырлы азамат екенін білдік. Өйткені бұл кісіде журналистикасы да бар, әншілігі де, жыршылығы да, прозасы да барлық саланында қамтыған осындай ағаларымызды үлгі алып, жан-жақты қырын бір өлеңге сыйдырып алып келдік. Жақсы, тамаша, құнарлы, құнды өлеңдер түскен екен, соларды сараптап шығардық. Ал негізі қорытындылай айта келгенде, жалпы кез келген ақынның егер де оны қоғамға деген өзінің қосқан үлесі болатын болса, сол ақынды бүгінгі күнде насихаттау, сол ақынды бүгінгі күні дәріптеу біздің парызымыз. Қаламгердің құрметіне орай өңірде 300-ге жуық іс-шара жоспарланған. Тек облыс орталығында ғана емес, барлық аудандарда белсене атсалысып жатыр дейді ұйымдастырушылар. Әрбір аудандық 200-ден астам кітапханада көрмелер, тақырыптық кештер және де поэтикалық іс-шаралар ұйымдастырылды. Мүшәйра қорытындысы бойынша ақмолалық Мерген Тоқсанбай 3-ші, ал Батыс Қазақстан облысының ақыны Бауыржан Шермердинұлы 2-ші орынға табан тіреді. Жүлделі 1-ші орынды елордалық Біржан Ахмер иеленді. Сайыстың бас жүлдесін және 1 миллион теңгені көкшетаулық Қуаныш Оспан қанжығалады. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.